Бүгін Сенат депутаттары салыққа қатысты бірқатар заң жобасын қабылдады. Атап айтқанда бөлшек салық мөлшерлемесі 6%-дан 4%-ға төмендейді. Бұл жөнінде толығырақ әріптесім Риат Шони айтып беруге дайын. Ол бізбен қазір тікелей байланысқа шыққалы тұр. Риат, қайырлы күн. Парламент қабырғасында тағы қандай мәселелер талқыланды? Қарды күн сағыныш, салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы заң жобасын бүгін сенаторлар қабылдады. Енді бұл жаңашылдық бірқатар мүмкіндіктерге жол ашып отыр. Нақтыра айтқанда, бөлшек салық мөлшерлемесін 6%-дан 4%-ға дейін төмендету қарастырылған. Тағы жергілікті жерлердегі мәслихаттар тиісті төлем көлемін 50%-ға, яғни 4-тен 2%-ға дейін төмендету құқығына ие болады. Бұндай мүмкіндіктер тек 200 адамнан артық қызметкерлері бар және жылдық табысы 600 айлық есептік көрсеткіштен аспайтын компанияларға беріледі. Тағы салық төлеушілер салық есебін бөлек жүргізулері қажет екен. Бұдан өзге бүгін Сенат Еуразиялық экономикалық одақта тасымалдауды қадағалау үшін навигациялық пломбаларды қолдану туралы келісімді ратификациялады. Қаржы министрі Ерлан Жамаубаевтың айтуынша, бұл жоба одақ ішінде тасымалданатын тауарларды кедендік және өзге де мемлекеттік бақылаулардан азайтады. Тағы бизнес үшін түрлі әкімшілік кедергілер алып тасталып, халықаралық тасымалдардың ашықтығы қамтамасыз етіледі. Яғни кей пысықайлар тауарды Ресейге апара жатырмын деп, оны Қазақстан ішінде тастап кетіп жатқан жайттар көп кездескен. Осындай бұзушылықтардың салдарынан еліміз 21 миллиард теңге көлемінде салықтан қағылып отыр. Енді осы навигациялық пломбалардың арқасында жалған импортты түп тамырмен жою көзделген. Қуаныш, мендегі бар ақпарат әзірге осы, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Айта кетейік, Сенаттан тікелей байланыста әріптесім Риат Шони болды.